Ассаламу алейкум, құрметті достар. Видеоны қарамастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Ал ендеше біз кеттік. Бүгін қарайтын телефондарымыз ол 60 мың, 70 мың, 80 мың, 90 мың, 100 мың арасындағы телефондар. Енді алдарыңызда қарап отқан телефоныңыз Samsung-тың A13 нұсқасы. Бұл телефон бюджетный телефон болады, A сериясы. Бұл телефонның жады 64 гигабайт. Одан бөлек оперативный памятіне келетін болсақ 4 гигабайт, камерасы 64 мегапиксель, батарейкасының емкісі 5000 мегаампер, бір күнге целый қуаты жетеді. Осындай қара түсте 3 камерасы болады, және де дополнительный қосымша флешка салуға болады, 128 гигабайтқа дейін көтереді. Одан бөлек экраны супер AMOLED, яркісі өте керемет. Қолжетімді бағада 119 мыңнан 79 мыңға түсіп тұр. Достар, мына телефон уже Samsung-тың A33 нұсқасы. Бұл жерде уже 5G поддержка жасайды, көріп отқандағыңыздай. Және де түсі осындай көп түсті. 64 гигабайт память, 6 гига оперативный память, 128 Вт. Встроенный память дополнительно флешка салуға болады. Және де батарейкасына келетін болсақ, бұл жерде 5000 мегаампер. Бағасы 150 мың теңге. Достар, мынау келесі Samsung-тың нұсқасы. Бұл енді A13-тен жоғары түрі, A23 деп айтылады. Осындай түсті, ақ. Камера 64. Встроенный памяті 128 гигабайт. Қарап отқандай, бұл жерде экранның яркісі A13-тен қарағанда екесе жақсы анық болады. Себебі бұл жерде 1080-де 2408 Full HD Plus деп айтылатын экран тұр. Телефонымыз бұл Samsung жаңағы A23-тің 64 гигабайты. Ешқандай айырмашылық жоқ, тек памятында разница. Достар, мынау A73 уже 500 ұстайды, 128 гигабайт, 6 гига оперативная память. Snapdragon бар, кстати, мынаның процессоры. Snapdragon деген уже ойынға арналған процессор тұр. То есть балаларыңыз ойнамайтын болса, өте жақсы. Келесі смартфон A53 деп айтылады. Бұл жерде 256 гигабайт памяті. Осындай түсті. 53 нұсқа. Оперативный память 8 гигабайт болады. Керемет. Емкість 5000 мегаампер. Дәл жаңағы A53-тің 128 гигабайт памяті. Және де ана A53-те 8 гигабайт память болса, мынада 6 гигабайт оперативный память. Достар, келесі телефон A33 128 гигабайт. Көріп отқандағыңыздай, бағасы түсіп 220-дан 150 мыңға. Камера 64. Қолжетімді бағада смартфон Vivo Y15S деген осындай түсті. Камера. Память өзінің мына жерде 32-лік болады. Оперативный память 4 гигабайт. Күнделікті қолдануға, үлкен апаларға, ағаларға жақсы телефон. Комплектациясында чехолы бар, пленкасы жабысып келеді. Келесі қарап отқан телефонымыз Vivo Y33. 4 гига оперативный память, 64 встроенный память, аккумулятор емкости 5000. Бағасы 94 мың теңге. Осындай түсті.
Келесі смартфон Y35. 4 гига оперативный память, 128 встроенный память. Бағасына келсек, 129 мың теңге тұрады. Осындай керемет корпус. Зарядка Type-C. Достар, Vivo V25 2022 өте керемет телефон. Осындай дизайн, корпусы iPhone сияқты. Өте ыңғайлы, қолға удобно екен. Камерасы осындай. Памятіне келетін болсақ, 256 гигабайт. Встроенный память, дополнительный флешка салуға болады. 8 гигабайт оперативный память. Емкость аккумулятора 4500. Бағасы 239 мың теңге. Осындай керемет телефон. Бізде осындай арзан телефондар бар. Қолжетімді бағада. Бұл жерде әртүрлі задачалар орындауға болады. WhatsApp-ымызға кіруге болады, Instagram-ға. Бағалар осындай. Мынада 59 мың теңге, 32 гигабайт, 2 гига оперативка. Samsung A03 32 гигабайт тоже. Одан бөлек осындай Техно деген телефон бар. Realme деген телефон 44 мың теңге тұрады. Оларда памяти 32-лік, оперативка 2. ZTE деген телефон бар мында. 69 мың теңге тұрады. Техно деген телефон бар. 4 Pro 52 мың теңге тұрады. Памяти 16 гига, оперативка 1. Xiaomi 12 Lite. Осындай түсті. Оперативный память 8, встроенный память 128. Nokia деген телефон естулеріңіз бар шығар. Бұл бренд әлі шығады. Осындай түрде. Қолжетімді бағадағы телефондар. 79 мың теңгеден ZTE бар тағы да. Realme бар. 128 гигабайт памяти. Realme бар 28 гига. Бағаларын көп болғаншасыңдар. Құрметті достар, егер мына видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Алла разы болсын.